шетелге заңсыз шығарылған ақша мен мүлікті қайтару ісі қарқын ала бастады қазір қылмыстық істерге қатысы болу мүмкін адамдардың ақша аударымдары тексеріліп жатыр ақордада қабылдауда болған бас прокурор президентке осы бағыттағы атқарылып жатқан жұмыстарды баяндады сонымен қатар берік асылов қаңтар оқиғасын тергеп тексеру жұмыстарының барысы туралы есеп берді бұдан бөлек қазір прокуратура туралы жаңа конституциялық заң әзірленіп жатыр заң жобасына адам құқықтары жөніндегі уәкілмен құқық қорғаушылармен және азаматтық қоғаммен өзара іс қимыл жасын. Сау және прокурорлардың дербестігі мен жауапкершілігін арттыру туралы ережелер енгізу жоспарланып отыр